Жоба үкіметтің 2025 жылға дейін халықтың табысын арттыру бағдарламасын орындау мақсатында қолға алынып отыр. Мұндағы мақсат ауылдағы жұмыссыздықты жою, ауыл халқын жеке кәсібін дөңгелету арқылы табыс табуға үйрету. Бұл бағытта қолдау көрсету. Бүгін Аршалы ауданының Жібек жолы, Ежов ауылдары мен Аршалы кентінің тұрғындарымен кездескен партияның мобильді тобының мүшелері ауылдықтарға жобаның мақсаты мен міндетін, табыс табудың жолдарын түсіндірді. Сарапшы маман Дмитрий Шледевицтің айтуынша, жоба ауылдықтарға кәсіпті бірлесе кооперация құру арқылы жүргізіп, ауқымды іс бастауға мүмкіндік береді. Бұл бағытта үкіметтен де қолдау бар, яғни 2,5%-бен несие алуға болатынын жеткізді. Жеке кәсіппен айналысып, кооператив құрамын дегендерге 2,5%-дық көрсеткішпен жеңілдетілген несие беріледі. Сонымен қатар ауыл шаруашылық техникасын алуға лизинг беру қарастырылған. Кооперативтер үшін инвестициялық субсидиялар бөлу тағы бар. Одан қалда агроөнеркәсіп саласында кәсіби біліктілігі мол мамандардан тегін кеңестер беріледі. Ал әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы кооперативтердің жұмысын үйлестіріп отырады. Мәселен, қорадағы малының сүтін тапсырам дейтін кооператив мүшесі оны корпорация арқылы нарық бағасымен сата алады. Атагетик бұған дейін ауыл аманаты жобасы пилоттық режимде Жамбыл облысында алғаш жүргізіліп 10 нәтиже берген. Жұмыссыздар мен атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны азайған. Ауыл шаруашылығы мен егін шаруашылығын дамытып, оларды өңдеу, жеткізу, сату барлығын жүргізіп отырған кәсіпкерлердің саны артты. Аршалы ауданы Жібек жолы ауылының тұрғыны жеке кәсіпкер Мирарам Мұайбековтың айтуынша, жоба жүзеге асатын болса, қарапайым халық үшін тиімділігі мол болмақ. Мне понравился проект. Маған жоба ұнады. Біріншіден жеңілдетілген несиенің пайызы төмен. Ұлттық валютаның инфляциясы бойынша бұл 0% тең болады деуге болады. Сондықтан халыққа оны өтеу оңайырақ болады деп ойлаймын. Бағдарлама халықты бірлесіп жұмыс істеуге шақырады. Оның да пайдасы көп. Бірлік барда тірлік бар демекші. Ауылымызды көтеруге болады. Оның үстіне жергілікті әкімдік те, Аманат партиясы да көмектесіп, қолдау көрсетіп отырады. Бұл өте маңызды. Себебі сала мамандарының кеңесі жеке кәсібін енді дөңгелетем деушілерге өте керек. Ежов ауылының тұрғыны Светлана Якибиде жобаның ауылдықтардың табысын арттыруға мүмкіндік беретіне сенім артып отыр. Бүгін Аманат партиясының өкілдері біз үшін тың жоба туралы ақпарат беріп, сұрақтарымызға жауап берді. Өзіме жоба ұнады. Қазір біздің ауыл тұрғындарының жеке кәсіппен айналысып табыс табуға қызығушылықтары мол. Олардың бұл бағытта идеялары да бар. Ал ауыл аманаты жобасы сол бизнес жобаларда жүзеге асыруға мүмкіндік береді деп ойлаймын. Ең бастысы халықтың табысы артса деймін. Ауыл аманаты жобасымен танысқан аудан тұрғындары жоба аясында қызықтырған сұрақтарын қойып, өздерінің бизнес идеяларымен бөлісті. Жобаны жетілдіруге қатысты ұсыныстарын да жеткізді. Олардың барлығы жобаға толықтырулар енгізуге мүмкіндік береді дейді мобильді топ мүшелері. Айта кетейік, ауыл аманаты жобасы аясында бұған дейін ауыл әкімдері арнайы оқудан өткен. Қазір олар өздері басшылық жасайтын ауылда өндіруге болатын басым бағыттарды анықтайды. Одан қалды ауылдарды аралау арқылы сараптама жүргізіледі. Жер телімі, инфрақұрылым және басқа да қажеттіліктер ескеріле отырылып, ауылдардағы пилоттық жобаларға сай кооперативтер құрылады. Нақты ауылдың қажеттілігін өтейтін, одан әрі нарыққа шығаруға болатын өнім өндіруге басымдық берілмек. Науырзбайева, Бибіныр Амірхан қызы, Дидар Өмірзақ, Көкшеақпарат.